Қалайша қазақ пен башқұрт жауынгерлері Наполеон әскерін талқандайды. Ресей империясы Наполеон әскерімен шайқасқан кезде башқұрт полкі құралады. Полкте қазақ, типтер, татар, башқұрт жауынгерлері қатысады. Наполеондар бұл полкты солтүстік амурлар деп лақап ат қоя алады. Солтүстік амурлардың ішінде қазақ жауынгерлері де қатысады. Оның шамамен 5000-дей астам жауынгер қатысады. Башқұрт полкінде ерлік көрсеткен Нарымбай Жанжігітұлы мен Әмен Байбатырұлы Франция астанасы Париж қаласына алғашқылардың бірінде кіреді. Жанжігітұлы әулие Георгий орденінің кавалері атанады. Рамонова маңында қазақ жауынгері Боранбай Шошубайұлы мен Жасауыл Ықсан Әубәкірұлы ерекше ерлік көрсетеді. Малаева батпағы мен Левия маңында ерекше көзге түскен Еріс Азаматұлы мен Мұрат Құлшыранұлы екеуі Харунжи атағын иелікке алады. Бәрі білген Бородино шайқасында қазақ Әкім Болатов та ерлік көрсетеді. Типтер полкінде қатысқан Майлыбайұлы мен Қарымбай Зындағұлұлы марапатталады ерлігі үшін. Ал Вязьма шайқасында ерлік көрсеткен Типтер полкіндегі Сағит Хамитұлы болады қазақ. Сондай-ақ осы соғыста екі шоқынған қазақ та қатысады. Оның ішінде Жақып Яков Беляков және Николай Қазыбай Черныш. Жақып Беляков Кутузовтың қолынан марапат алады, ал Николай Черныш ол Париж маңында қайтыс болады. Веймар маңында сарбаздар жазушы Гетені кездестіріп, оған садақ пен жебе беріп, Састрнайды сыйға тартады екен. Қазіргі Лейпциг пен Дрезден қаласында башқұрт жауынгерлеріне ескерткіш қойылған.